Келей эфирде жаңалықтар, қасиетті Рамазан айында тал егу сауапты сәтті экологиялық акция өтті. Игі іске облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев қатысып, орталық мешіт аумағына тал екті. Туған жерді көркейтіп айналаны жасыл желекке бөлу әрбір перзенттің парызы. Сол себепті экологиялық акцияға зиялы қауым өкілдерінен бастап, қоғам белсенділері, мемлекеттік мекеме қызметкерлері және жастар белсене атсалысты. Акция барысында қаладағы теміржол вокзал аллеясы, тағзым алаңы, Батырхан Шөкенов атындағы саябақ пен және орталық мешіт алаңына 3500-ге жуық көшет отырғызылды. Жалпы қала бойынша көктем мезгілінде 27 000 түп тал егу жоспарланып отыр. Қаламызда Ақмешіт Сырдария орталық мешітінің ауласына 500-дің үстінде тал егілді. Сонымен қатар 30-дің үстінде туя, можжевельник ағаштары егілді. Егілген талдарды күтіп ұстау және аяқ сумен қамтамасыз ету жұмыстары жобаға сәйкес жүргізілуде. Жоспарымыз қала көлеміндегі аяқ су баратын барлық арықтарға аяқ суды осы 15-ші алдымыздағы 15-ші сәуірден бастап қамтамасыз ету.